Бүгін бір өзім таңдап киінсем бола ма, өзім бүйтіп ше? Ей, ала берсей, саған біреу бір нәрсе істеп жатыр ма? Вообще, мынау қоңыр әдемі сияқты. Ей, қолым тартты. Қанша мынау? Ағын. Ей, қойшы, өзім, өзім таңдаймын, жүрші ана жаққа. Мен маған өзім Жүрші, киіне бересің. жүрші, жүрші. Өзің киіне бересің дедің ғой. Вообще, мына қызыл әдемі сияқты, қара ше, әдемі. Осы жоқ деп, жүрші ана Мына жаққа. Шортикті. Ей, қойшы. Өзің таңдайсың Өзім дедің ғой. таңдап Мына бермесем. өте айтшы. Мына қол істемей қалыпты. Мына ақ алайықшы вообще, қайда? Ей, жүрші ана жаққа. Классика алайыншы андай. Жүрші ана жаққа, иә. Ринат, мына мынау ғой сен ашатын. Дым ешнәрсе таңдай алмайды, иә. Сен үндістер ұқсап қалдың ғой, ана жердің күйеуі ұқсап. Девушка, мынаның бағасын айтсайшы маған, скидка бір нәрсе бар ма? Бізде скидка ертеңнен басталады. 18-і, 19-ы, 20-сы полный товарға. Күшті ғой, жақсы ғой. Бәрібір андай мақта теретін болып қалыпты. Е, кетші. Ей, ана сол талып қалыпты, ана маған с собой сап бере салыңызшы. Или ше, ертең нешеде ашыласыздар? Ертең алып кете салайыншы. Таңғы 9-да ашылып, кешкі 22:00-ге дейін. Адрес қандай? Қожанов 55 А. А, болды, ертең алып кетемін онда, иә.